әр елдің сұртқа қарым қатынасында алдымен экономикалық сала басым тұратыны белгілі ал қазақстан мен германия арасындағы байланыс адами капиталмен құнды бүгінде бұл елде жарты миллионға жоқ қазақстандық неміс өмір сүреді тарихи отанына қон аударғанына қарамастан барлығы әлі күнге дейін қазақ жерін сағынатындарын жасырмайды алексей шрайнер қазақстанда туып өскен жастайынан атқа жайдақ мініп асықтай ширақ боп жетет. бірақ 1999 жылы оның отбасы тарихи отанына оралуға бел бар. содан бері қанша уақыт өтсе де кіндік қаны тамған қазақстан бір сәткеде де есінен кетпепті балалық шағы өткен көкшетауды қатты сағынғанын айтады до двадцати одного года мен жиырма жасыма дейін қазақстанда өмір сүрдім көкшетауда білім алдым әлі күнге дейін кең даланың иісі есімнен кетпейді арада қанша уақыт өтсе де көз алдыма алғашқы үйіміз елестейді тіпті түсіме де кіреді бала кезде әке шешем қарқаралыға жиі жіберетін сол кезде көкем алғаш рет атқа мінгізген еді бүгінде алексей табысты кәсіпкер галереяның есі. осыдан 20 жыл бұрын жиған тергеннің бәрін соған жұмсап енді жемісін көріп отыр мұнда грузия украина польша мен қазақстаннан шыққан қылғалам шеберлерінің туындылары ұсынылған алексейдің айтуынша осылайша ол берлин халқын қазақ өнерімен таныстыруға тырысады белин все таки многомиллионный город берлин миллиондаған тұрғыны бар ірі мегаполис қой сәйкесінше біздің галереяға келушілер саны да көп бәрі қазақ суретшілердің шығармаларын көріп тамсанат. жылдар өтсе де германиядағы қазақстандық немістер әлі дейін біздің дәстүрді берік ұстанады тағамдарымызды әзірлеп тілімізді құрметтейді самые любимые блюда сүйікті тағамымыз манты мен палау немерелеріміз де балаларымыз да өте жақсы көреді оны қалай әзірлеу керегін кезінде жұбайымның өзі үйреткен болатын ғани мұқашұлы шолпан найманбаева хабар 24, германия